Бір кездері әдемі ауыл болыпты. Ауылдағы өзен жағасындағы кішкентай үйшікте тауық өмір сүріпті. Көп ұзамай тауық 12 жұмыртқа басады. Оның 10 жұмыртқасы балапанға айналса, екеуі жұмыртқа түрінде қалады. Тауық екі жұмыртқаны сарайда қалдырып, балапандарына азық іздеп көшеге шығады. Сол сәтте жарылмаған екі жұмыртқаның бірінен тоқылдаған дыбыс естілді. Көп ұзамай балапан кішкене ғана тұмсығымен қабыршақты жарып шығады. Кішкентай балапан жан жағына көз салып, анасын іздей бастады. Алайда маңайынан ешкімді таба алмады. Көңілі түсіп кеткен балапан анасын іздеуге бел буады. Кішкене қанаттарымен бетін жауып алып, көшеге қарай беттейді. Аяқтарын енді ғана басуды үйренген балапан жасыл шөп үстіндегі сиырды көреді. Балапан үлкен сиырға таңданып, көз алмай қарап тұрады. Бірнеше минуттан соң сиыр балапанға: Сен неге маған таңданыспен қарайсың? Сен менің анамсың ба? Балапанның жазықсыз бейнесін көрген сиыр былай дейді: Менің қандай үлкен әрі биік екенімді қара. Сенің анаң менен әлдеқайда кіші. Ой, менің анам сізден кіші ма? Деп балапан анасын іздеуін жалғастырды. Балапан жолда келе жатып, жапырақ жеп тұрған ешкіні көрді. Кішкентай балапан ешкінің жанына келіп: Сіз сиырдан кіші сияқтысыз. Сіз менің анамсыз ба? Иә, мен сиырдан кішімін, бірақ менің төрт аяғым бар. Алайда сенің анаңның екі аяғы мен екі қанаты бар. Деді ешкі. Ешкінің айтқанына одан әрі көңілі түскен балапан саяхатын жалғастырып, анасын іздеуін жалғастырды. Сәл жүрген соң балапан Қарқ, қарқ! Деген дауысты естіді. Ешкінің айтқанын есіне түсіріп, Мүмкін, қара қарға менің анам шығар. Деп ойлады. Сіздің екі аяғыңыз бен екі қанатыңыз бар. Сіз менің анам болдыңыз ғой? Деп сұрады қарғадан кішкентай балапан. Иә, менің екі аяғым мен қанатым бар, бірақ мен сенің анаңнан биік ұша аламын. Оған қоса, сенің анаң менен биік, аяғы менікінен ұзын және сенің анаң мен сияқты қарқылдамайды. Деді қарға. Мұны естіген бейшара балапан одан сайын қайғыра түседі. Кішкентай балапанды көргендер оған аяушылық білдірді. Қайғырма, тағы да байқап көр. Сен міндетті түрде анаңды табасың. Деп қарға ұшып кетті. Қарғаның айтқаны балапанның күдігін азайтып, әрі қарай жүре берді. Сүйкімді аяқтарымен тоғанға да жетіп, балапандарымен жүрген үйректі тапты. Қарға айтқан ұқсастықтарға сәйкес келетін үйректі көрген балапан қатты қуанып кетті. Анашым, анашым! Деп үйрекке қарай жүгірді. Кішкентай балапанды көрген үйрек таңданып қалды. Неге сонша таңғаласыз, анашым? Мен сіздің балаңызбын. Жоқ, қымбаттым, мен сенің анаң емеспін. Деді үйрек ана. Балапан жылап жіберді. Енді анамды ешқашан таба алмаймын деп ойлай бастады. Кішкентай балапанның халін көрген үйрек ана оны аяп кетті. Балапанға махаббатқа толы көзімен қарап: Сен неге жылайсың, қымбаттым? Мен саған көмектесемін. Деді. Балапан оған басынан өткен қайғылы оқиғаны айтып берді. Сонда үйрек: О, құдайым, сенің анаң мен сияқты кря демейді. Сенің анаң кукареку дейді. Балапан мен үйректің әңгімесін естіген көгершін келіп: Тоғанның соңына қарай барсаң, анаңды табасың. Деп ұшып кетті. Үйректің даусын қайталаған балапан ары қарай жүре берді. Сәл жүрген соң құлағына Кукареку! Деген дыбыс естіліп, соған қарай жүгіре жөнелді. Анадайдан екі аяғы бар, қарғаның қанатынан үлкен қанаты бар құс көрінді. Балапан жақындай бергенде: Кукареку! Деп тағы дыбыстады. Сонда балапан: Анамды ақыры таптым ау! Анашым, анашым! Деп айқайлай жөнелді. Балапан дауысын естіген тауық артына қарап, өз балапанын бірден таныды. Тауық ана балапанын өзіне қарай шақырып, қанатымен құшақтап, махаббатына бөленді. Сен неге үйде қалмадың, қымбаттым? Мен саған азық әкелу үшін сыртқа шықтым. Саған қайта ораламын ғой. Деді. Тауық ана кішкентай балапанның оны қалай тапқанын білгісі келіп, сұрай бастады. Кішкентай балапан әдемі дауысымен анасы үшін батыл болып іздеуге шығып, қиындықтарға қалай тап болғанын баяндап берді. Әңгіме соңында тауық ана тебіреніп кетті. Алайда кішкентай балапанның батылдығын естіп, өзін бақытты сезінді.